Орал қаласында студент қызды зорлаған такси жүргізушісі мен оның досына 8 жыл бас бостандығынан айыру жазасы кесілді. Оқиға былтыр тамыз айында болған еді. Жәбірленуші бойжеткен 8 тамызға қараған түні құрбысының үйіне шығып, InDriver мобильдік қосымшасы арқылы такси шақырған. Көлікте жүргізушіден бөлек тағы бір ер адам болған. Олар жолаушы қызды көлікке мінгізгеннен кейін орта жолда бағытты өзгертіп қала сыртына қарай жүйткіген. Сол жерде бойжеткенге зорлық көрсеткен көрінеді. Зардап шеккен бойжеткен колледж студенті болып шықты. Күдіктілердің бұл әрекеті дәлелденіп, оларға 8 жылға бас бостандығынан айыру жазасы кесілді. Орал қалалық сотының үкімімен Паритов және Қажымұратов Қылмыстық кодекстің 120 бабы 2 бөлігі 1 тармағымен Яғни, алдын ала сөз байласу арқылы адамдар тобымен жасалған зорлау деген айыппен кінәлі деп танылып, оларға 8 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды.